Абай, Олытау және Жетісу облыстарын құру бойынша ұйымдастыру жұмыстары бірінші жарты жылдықтың соңына дейін аяқталуы тиіс. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Қазір бізбен әріптесім Дарын Сағитов тікелей байланыста тұр. Дарын, дәл қазір, иә, мүмкіндік болса тікелей эфирге қосылсаңыз. Дарын, сіз мені естіп тұрсыз ба дәл қазір? Ия, жиында айтылғандай, құрылатын үш облысқа қатысты аумақтық бөлу мәселесі шешіліп жатыр. Президент жарлықтары мен үкімет қаулыларын әзірлеу және оларды қабылдау маусым айына жоспарланып отыр. Демек, әлі 2 айдан астам уақыт бар, жаңа облыстардың шекаралары президент жарлығымен бекітіледі. Айта кетейін, кешенді жұмыстар аясында аймақтар мен республикалық маңызы бар қала әкімдері орынбасарларының санын шектеу де бар. Жолдаудың негізгі басымдықтарының бірі аймақтарды дамыту ісіне тың серпін беру. Абай, Ұлытау және Жетісу облыстарының құрылуы осы өңірлердің әлеуметтік-экономикалық дамуын жаңа деңгейге көтеріп, жергілікті тұрғындардың проблемаларын жедел шешуге мүмкіндік береді. Осы ретте үкіметтің алдында мемлекет басшысының тапсырмасын нәтижелі іске асыру міндеті тұр. Жаңа облыстарды құру жұмыстарын жеделдету үшін ұлттық экономика министрлігі мен жауапты органдарға бір аптада тиісті жол картасын енгізу тапсырылды. Өңірлерді қаржыландыру тәртібі қайта қаралып, бюджет аралық қатынастардың оңтайлы моделін әзірлеу қажет. Жаңа облыстарды құруға қажет қаражат есептеліп жатыр. Аймақ өкілдері жауапты ведомствомен байланыс орнатып, бірлесе жұмыс жүргізуде. У нас есть резервы для этого. Бізде қажетті резерв бар. Қазіргі бюджеттің көлеміне сыйғызуға тырысамыз. Жаңа әкімшілік аумақтық бірліктер пайда болады. Штаттар саны бекітіледі. Мемлекет басшысының бастамасы болғандықтан қажет болса республикалық бюджеттен қосымша ақша бөлінеді. Премьер үкімет мүшелеріне журналистермен тығыз байланыста жұмыс істеуді тапсырды. Ашық жұмыс қана қоғамның сенімін қалыптастырады. Жолдаудың басым бағыттарын жүзеге асыру туралы тұрақты түрде хабардар таратып отыру қажет, деді Әлихан Смайылов. Президент бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңды қайта қарауды да тапсырған үкімет басшысы бұл құжатты журналистермен және сарапшылармен талқылай отырып қабылдауымыз қажет, деді. Студия. Рахмет әріптес, жаңа құрылатын аймақтарға қатысты тың ақпаратпен бөліскен әріптесім Дарын Сағитов.